Ақтөбеде 25 жыл бойы сотта хатшы болып қызмет еткен Омсын Тәжікова өз-өзіне қол жұмсаған. Оның өліміне үстінен қозғалған қылмыстық іс себеп болуы мүмкін. Облыстық соттың хабарлауынша марқұм қызмет бабын пайдаланып, бір азаматтан шаң сорғышты сыйақы ретінде алған. Омсынның таныстарының айтуынша, ол сотқа айыпталушы ретінде шақырту алған күні үйінің жертөлесіне барып өз-өзіне қол салыпты. Алайда қайтыс болған хатшының туыстары мен көршілері бұл оған жағылған жала деп отыр. Бұл қайғылы жағдай қара жамылып отырған отбасын ғана емес көршілерінде есеңгіретіп тастаған. 25 жыл бойы сотта адал қызмет етіп, жайдар жүретін жанның бір күнде өз-өзіне қол салғанына әлі күнге ешкім сенбейді. Сөздерінше қызмет бабымен істі болды деген біреудің жаласы қауесет. Ал артында екі баласы қалған марқұмның енесі келінім жұмыстан босатылған бір айдың ішінде өз-өзін жайсыз сезініп жүргенін айтатын еді дейді. Осы шамалы жұмыстан қалғанда мұңайды кішкене. Жұмыстан қалдым деп. Мен мұңайма қарағым, қанның баласында да болады, жарығым мұңайма дедім. Өзім аржағын біле алмай отырмын, не болғанын. Пара алып, ақша алып, мен соттың үкіміне жаңағы осындай әсер еттім деп, ондай істейтін бала емес. Себебі біле үкім шығаратын сот ол емес. Сондықтан ол балаға жазықсыздан жазықсыз болып, жәле жабылғасын кетіп отырау деймін. Экс-хатшының үстінен қозғалған қылмыстық іс Алғаудандық сотына өткен жылдың соңына келіп түскен. Істе хатшы сот арқылы мәжбүрлеп емдеуге жіберілуге тиіс науқасқа мәселеңді сотқа дейін жеткізбей шешіп беремін деп, одан құны 23.890 теңге тұратын шаң сорғышты сыйақы ретінде алғандығы көрсетілген. Марқұм сотқа хатшы емес, жауапкер ретінде шақырту алған күні өмірден өткен. Алайда Алғаудандық сотының төрағасы әріптесіне қатысты қозғалған жағдайға байланысты мардымды жауапта қатпады. Жақсы болып әсте-пәсте, жәмін болып бір нәрсе де. Оқиға болған. Айыптау актісі бар, қысқартылған нәрсе бар. Басқа мен ештеңе айта алмаймын. Ойда жоқ жерде істі болып, артынан қайтыс болған хатшыға қызмет бабын асыра пайдаланып, өзгенің мүлкін алдап алу арқылы жымқырған деген айып тағылған екен. Алғаудандық сотының 8 қаңтарда қаулысымен қылмыстық іс сотталушының қайтыс болуына байланысты тоқтатылыпты. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.